Біраз бұрын ғана Петропавлда литр 155 тенге болған АИ-92 маркалы бензин қазір 166 тенгеден сатылып жатыр. Кейбір бекетте 169 тенгеге жеткен. АИ-95-тің құны да 10 тенгеге өскен. Из-за подорожания бензина я перешел. Бензин бағасының қымбаттауына байланысты мен 95-тен 92-ге ауыстым. Қалтам көтермей, 185 тенге мен 169 тенге арасында әжептеуір айырмашылық бар. Ну, бензин қымбаттап отыр міне. Жеті шайын қымбаттап отыр міне. Бүгін міне 92, 169 тенге тұрады. Әлді қымбаттайды. Қымбаттайды. Ну, бізге, біздің қалтамызда, біз пенсионерлеріміз, біздің тамақ қымбаттап атыр, ет қымбаттап атыр, бәрлық қымбаттап атыр. Ана жақты үлкендер, бастықтар дейміз, ештеңен қарамайды, жай ауызбен айтады телевизорда. Все сол қалады. Бензин елдің батыс және оңтүстік аймақтарында да 5-тен 13 тенге аралығында қымбаттаған. Күнде 200 километр жүрем, сол 5 тенге көп. Уже бірталақшы. Последний раз я заправлялся вот по 145 тенге было, а сейчас уже 152 тенге. Зарплату не повышают, а все повышают. Это не серьезно. Үкімет жанармайдың қымбаттауына қатысымыз жоқ дейді. Энергетика министрінің орынбасарының сөзінше мемлекет бензин бағасын араласпайды, бәрін ішкі нарықтағы сұраныс өзі реттейді. 2015-тен бастап бензинге, 2016-тан бастап дизель отына баға үкіметпен реттелмейді. Баға нарықта сұраныс пен ұсынысының негізінде айқындалады. Былтырғы жылы пандемияға байланысты сұраныс өте қатты төмендеп кеткеніне байланысты бағада жолай төмендеді. Бірақ осы жылдары сұраныстың өсіне байланысты біздер баға өсім тенденцияларын байқап отырып. Бірақ жоғарыда атап өткендей ол нарықпен реттелетін баға жағдай. Мұнай көп, әрі жанармай шығаратын бірнеше ірі зауыты бар ел бола тұра, Қазақстанда бензин үнемі қымбаттайды. Мұнайды сату, тасымалдау құны доллармен есептелетінін айтқан сарапшы, бұдан соң да сұйық отын арзандамайды дейді. На сегодняшний день складывается уникальная ситуация, но... Бізде қазір ерекше жағдай қалыптасып отыр. Мұнайдың бір барелінің бағасы 64-65 доллар кезде әлем нарығында қазақстандық мұнай шамамен 170 тенгеге сатылып жатыр. Яғни 1 литр ішкі мұнайдың бағасы 170 тенге. Ал одан шыққан дайын өнім, яғни АИ-92 бензинінің 1 литрі 160-165 тенге тұрады. Яғни 1 литр дайын өнім шикі өнімге қарағанда арзан. Бұл дегеніңіз сүт пен қаймақ секілді. Қаймақтың сүттен арзан болғанын көріп пе едіңіз? Ал бізде қазір сондай жағдай. Қазақстаннан бөлек наурыздың басында жанармай Қырғызстан, Тәжікстан және Өзбекстанда да қымбаттаған, бұған халықаралық нарық пен Ресей экономикасы Қазақстаннан жанар жағармай экспортының тоқтағаны себеп болды делінген. Мәншүк Асаутай, Азамат Шаңқатов, Азат Ньюс.